Қытай төрағасы Си Цзиньпин, Ресей президенті Владимир Путин екі ел арасындағы қарым-қатынасты жетілдіре түсу туралы бірлескен мәлімдемеге қол қойды. Дипломатиялық қарым-қатынастың 75 жылдығы аясында жан-жақты серіктестік пен стратегиялық ынтымақтастық жаңа кезеңге қадам басуда. Қытай жетекшісі Ресеймен тату көрші және сенімді дос болып қалуға ниетті екенін айтты. Биыл екі елде мәдениет жылын атап өтеді. Соның ашылуына орай гала-концертке қатысқан мемлекет басшылары тараптар арасындағы мәдени гуманитарлық бағытта тәжірибе алмасу тамаша дәстүрге айналғанын айтты. Мәдениет жылдары аясында өтетін шаралар Қытай мен Ресей арасындағы ұрпақтан ұрпаққа жалғасып келе жатқан достыққа тың серпін беретініне сенім білдірді. Владимир Путин Ресей, Қытай мен мәдени гуманитарлық алмасуды тереңдетуді, өзара түсіністікті нығайтуды және мемлекетаралық ынтымақтастықтың сапасы мен деңгейін үздіксіз жақсартуды қалайтынын айтты. Ресей мен Қытай екі елдің білім беру жүйесін интеграциялауды сәтті жүзеге асыруда сарапшылар қос диплом беретін бағдарламаны болашағы зор бағыттардың бірі деп санайды. Жастар қазір орыс, Қытай, ағылшын тілінде Ресейдің Хабаровск қаласында білім алып жатыр. Олар Қытайда, Үрімжі қаласындағы Шыңжаң ауыл шаруашылық университетінде де дәріс тыңдаған. Мен көлік процестерінің технологиясы мамандығын таңдадым. Себебі бұл саланың даму әлеуеті жоғары деп есептеймін. Ресейде, Қытайда үлкен қалалар салуда. Көлік саласында білікті қызметкерлер қажет. Мен орыс тілінде үйреніп жатырмын. Себебі бұл менің Қытай мен Ресейдегі жұмыс мүмкіндіктерімді жақсартады. Қос дипломдық бағдарлама бұл өз отанында емес шетелде де білім алу мүмкіндігі. Ал оқу барысында шет тілінде меңгеруге болады. Тынық мұхиты мемлекеттік университетіндегі шетелдік студенттердің 97% Қытай Халық Республикасынан келеді. Жылдан жылға бұл бағдарламалар бойынша білім алушылар саны артып келе жатқанын көріп отырмыз. Шығысқа бет бұру стратегиясы аясында жақын көрші елдердің білім беру ұйымдарының ынтымақтастығындағы елеулі өзгерістер болды. Мұны Ресейден де, Қытайдан да келген студенттер сезініп үлгірді. Благовещенск мемлекеттік педагогикалық университетінің Конфуций институты да бірлескен бағдарлама бойынша жұмыс істейді. Бұл орталық Қытай үкіметі жанындағы Қытай тілін шетелде тарату кеңсесі мен Хэйхэ университетінің қолдауымен құрылған. Қытайдан келген мұғалімдердің барлығы ана тілінде сөйлейді, сабақтар тек Қытай тілінде өтеді. Бірақ мұғалімдер жергілікті білім саласына бейімделген, сондықтан сабақтан тыс уақытта орыс тілінде де еркін сөйлейді. Кроме стандартного обучения китайского языка. Қытай тілін үйретумен қатар біз Қытай мәдениетін тарихын да үйретеміз. Ресей мен Қытай біздің өте жақын көршіміз. Сондықтан бір-бірімізді жақсы танып білуіміз керек. Болашақта жақсы жұмысқа орналасуды қалайтын студенттер екі ел арасындағы даму мүмкіндігі жоғары салаларға қатысты бағдарламаларды таңдайды. Олар экономика, қаржы, ғылым, туризм және мәдениет. Қытай Еуропа жүк пойызының жаңа бағыты Мәскеу мен Қытайдың Хэбэй провинциясындағы Хуанхуа порты арасын жалғады. 15 күнде 8000 шақырым жол жүретін алғашқы пойыз жолға шықты. Ол Қытайдың солтүстігіндегі ішкі Моңғолиядағы Эренхот бекетінен өтеді. Пойызда 50 контейнер бар. Оларға жалпы құны 3 миллион долларға жуық түрлі тауарлар тиелген. Оның ішінде автокөлік бөлшектері мен механикалық жабдықтар бар. 40-тан астам елден келетін тауар Хуанхуа орталығы арқылы өтеді. Жасанды интеллект жаһандық экономикалық дамуға қалай жаңа серпін бере алады және оның қазіргі болашақтағы мүмкіндігі қандай? Осы сауалға Бейжіңге өткен сауда мен инвестицияны жеңілдету жөніндегі 3-ші жаһандық саммитке қатысқан бизнес көшбасшылары жауап берді. Мен қазірдің өзінде бизнес секторында италиялық компанияларда жасанды интеллект белсенді түрде қолданылып жатқанын көріп жүрмін. Олар цифрлық сауданың жетілдіруіне ықпал етеді. Бұл италиялық компаниялар мен Қытай нарығы арасындағы ынтымақтастықтың негізгі элементтерінің бірі. Мен Шэньчжэннен Бейжіңге жақында келдім. Ол Қытай экономикасындағы инновацияның символы. Әрі Қытай бизнесмен өзара байланысымызды ілгерілету үшін біз, яғни еуропалық компаниялар, ерекше назар аударуы керек негізгі даму секторларының бірі деп есептеймін. Жасанды интеллект нақты уақытта деректер алмасуға мүмкіндік береді. Бұл еңбек өнімділігін арттыруға, сондай-ақ еңбек ресурстарын тиімді бөлуге көп мүмкіндіктер ашты деп ойлаймын. Менің ойымша, Қытайдағы жасанды интеллект әртүрлі бағытта тез дамиды. Байды іздеу жүйесі қандай нәтижелерге қол жеткізгенін қараңыз. Бірақ бұл технология жетілген болу үшін мұқият әзірленуі керек. Сондықтан қазіргі уақытта көптеген инвесторлар оған сақтықпен қарайды. Дегенмен 5-10 жылдан кейін жасанды интеллекттің рөлі жаңа қызмет түрлерін дамыту үшін және тіпті адамның өмір сүру ұзақтығын арттыру үшін шешуші рөлге ие болады.
Ошыған ортаны қорғау үшін Қытай көміртек шығарындыларын азайту күнін атап өтеді. 2012 жылдан бері экологиялық таза өндіріс құру және күнделікті өмірде климаттың өзгеруіне сай оны бақылау жолға қойылған. Қытай дамудың жаңа кезеңіне көміртегі шығындыларды азайтуға қадам басты. Бұл қазіргі басты стратегиялық бағыт. Алда өнеркәсіптік құрылымның өзгеруін бақылап, кен орындарында тәжірибелік жұмыс жүргізуге қаржы бөлеміз. Климаттың өзгеруіне бейімделе алатын ақылды қалаларды салу және ауаның ластануына қарсы күресте жаңа жетістіктерге қол жеткізуді жалғастырамыз. АКШ Қытай электрокөліктер үшін баж салығын көтерді. Осы шешім Қытай мен Еуропадағы автокөлік құрастырушылардың сынын ашырады. Олардың айтуынша, бұл автоөнеркәсіптің жаһандануын тежеп, оның дамуына кедергі келтіреді. Сауда протекционизмі өндіріспен кәсіпорындарға зиян келтіреді. Жаһандық автомобиль өнеркәсібінің салауатты дамуын тоқтатады. Олар жаһандық деңгейде дамып келе жатқан өнеркәсіпті оқшаулап, тариф көтергенше, оның өркендеуіне жол ашуы керек еді. Жаһандық сауда – бұл әділ бәсекеге түсетін жол. Қазіргі шешім дұрыс емес, біз жаһандануды қолдаймыз. Еркін сауда өте маңызды. Тек нарыққа еркіндік беріп, бәсекелестікті ашық сауданы қолдау керек. Біз әлемдік сауданың әділ және еркін болғанын қалаймыз. Менің ойымша, протекционизм дұрыс емес. Нарықтың барлық қатысушылары үшін тең қарап, қамқорлық жасаған дұрыс. Орталық Қытайдағы Шаньси провинциясы өзіндік бірегей ресурсқа негізделген заманауи өнеркәсіптік жүйе құрады. Билік бастамаға қолдау көрсетеді. Нәтижесінде іскерлік ортаның сапасы жақсарып, нарық қатысушылары арасында инновация дамиды. Осылайша Шаньсиде белгілі бір рұқсат алу процедуралары жеңілдейді. Мысалы, мемлекеттік лицензиялар беру деген сияқты. Және мемлекеттік қызметтердің тиімділігі артады. Провинция басшысының орынбасары Тан Жипиннің айтуынша, Шаньси өзінің бай мәдени мұрасымен және әдемі табиғатымен аймақтағы туризмді белсенді дамытады. Іскерлерді қолдайды. Қытай елге туристердің визасыз кіруіне баса мән беруде. Мәселен, круиздік кемелермен келетін шетелдік туристік топтар үшін осындай жағдай жасалған. Қытай Халық Республикасының мемлекеттік иммиграциялық басқармасы визасыз кіру 15 мамырдан басталғанын хабарлады. Бұл өзгеріс Қытай туристік агенттері қабылдайтын қонақтар үшін қол жетімді. Жаңа ереженің қызығын Қытайдың 13 порты қызмет көрсететін круиздік кеме жолаушылары көреді. Олардың дені Шанхай, Тяньцзин, Гуанчжоу және Санья порттар арқылы саяхат жасайтындар. Қытайдың медиа корпорациясы елде жұмыс істейтін шетелдік кәсіпорындардың 2023 жылға арналған ESG рейтингін жариялады. Тізім басында тұрған 20 шетелдік ойыншы қатарына Гонконг, Макао және Тайвань компаниялар кіреді. ESG қоршаған орта, қоғам және басқару деп аударылатын ағылшын тіліндегі сөздердің қысқарған нұсқасы. Рейтинг компаниялардың корпоративтік әлеуметтік жауапкершілік тұжырымдамасын ұстана отырып, қытайлық үлгідегі модернизацияның жаңа мүмкіндіктерін қаншалықты белсенді түрде дамытады және олардың Қытайдың тұрақты дамуына қалай бейімделгенін көрсетеді. Сондай-ақ құжатта қатысушыларға өз жұмыстарын жақсарту бойынша да ұсыныс беріледі. 18 мамыр халықаралық мұражай күні біздің ел мен Қытайды ортақ тарих біріктіреді. Ежелгі заманда пайда болған сауда-саттық пен іскерлік қарым-қатынастардың бастауын айтқанда көз алдымызға ең алдымен ұлы Жібек жолы келеді. Көптеген ежелгі мемлекеттердің халықтарын біріктірген осы көпір арқасында мәдениет те дамыды. Существовали разные торговые дороги. Әртүрлі сауда жолдары болды. Қытай мен Еуразия далалары арасындағы сауданың басталған уақыты ерте қола дәуіріне жатады. Қазақстан аумағы осы уақытта металлургияның орталығы болды. Оған сол заманда жасалған зергерлік бұйымдар дәлел. Бүкіл Еуразия даласында барлық қоғамдарда ханзу типіндегі осындай айналар табылған. Олар өте жақсы сақталған. Қазақстанға жеткізілген тағы бір өнім Қытайда нефриттен жасалған зергерлік бұйымдар. Мұнда керамика, Қытай фарфоры, тиындар бар. Олар түрік қағанаты бұйымдарына ұқсас. Бұл түркілердің Қытаймен өте тығыз қарым-қатынаста болғанын көрсетеді. Әсіресе Алтын Орда дәуірінде көшпелілер арасында жібектен жасалған киімдердің кең таралғанын байқаймыз.